Сыр өңірінде күріш алқаптарының көлемі бұйыл 10 мың гектарға дейін қысқару мүмкін. Бүгінде мамандар өзен жағдайын бағамдап, су жетуі қиын алқаптарды нақтылап жатыр. Сырдариядан сөйтін судың мөлшері өткен жылмен салыстырғанда әлде қайда аз болатыны қазірден белгілі. Сондықтан аймақ күріш егістігін азайтуға мәжбір. Жыл басында 5 мың гектар делінсе, енді 10 мыңға дейін қысқарту көзделуде. Дегенмен өңір диқандары ақмаржанның орнына суды аз қажет ететін дайынды дақылдар екпек. Көкөніс бақша дақылдарын 1000 гектарға, анау мал азық дақылдарын 5,5 гектарға көбейтіп отырмыз. Судың қазіргі тапшылығын сезілуде. Бүгінгі таңда жалпы күріштің 38,478 гектара 45% егілді.